Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы үш өлшемді координаталар жүйесінде объектілерді тұрғызу. Үш өлшемді модельдеу. Үшті модельдеу – бұл объектінің үш өлшемді моделін құру процесі. Үшті модельдеу міндеті – қажетті объектінің визуалды көлемді бейнесін жасау. Бұл жағдайда модель нақты әлемдегі объектілерге – автомобильдер, ғимараттар, дауыл, астероид сәйкес келуі мүмкін, немесе толығымен абстрактілі болуы мүмкін. Төрт өлшемді фрактал проекциясы тәрізді. Модельдеу – көріністің және ондағы объектілердің үш өлшемді математикалық моделін құру. Текстуралау – модельдердің беттеріне растерлық немесе процедуралық текстураларды тағайындау. Сонымен қатар материалдың қасиеттерін орнату кіреді. Мөлдірлік, шағылысу, кедір бұдырлық және тағы басқа. Жарықтандыру, жарық көздерін орнату және реттеу. Анимация, объектілерге қозғалыс беру. Динамикалық модельдеу, бөлшектердің қатты жұмсақ денелердің және тағы басқа имитацияланған ауырлық, жел итеру және тағы басқа күштермен, сондай ақ бір-бірімен әрекеттесуін автоматты есептеу. Рендеринг, визуализация, таңдалған физикалық модельге сәйкес проекцияны құру, құрастыру, макет, кескінді нақтылау. Үш өлшемді графика, ғылымда және өндірісте жобалау автоматтандыру жүйелерінде автоматты жобалау жүйесі қатты денелер, элементтерді құру үшін ғимараттар, машина, бөлшектері, механизмдер, сәулеттік кескіндерді экранда немесе баспа өнімнің парағында бейнелер жасау үшін белсенді түрде қолданылады. Келесі суретте автокад немесе сапыр редакторында құрылған сызба. Архитектурада қолданылады. Автокад медицинада қолданылады және компьютерлік ойындарда қолдануға болады. Өндірісте қолдануға болады. Автокадта базалық үшті объектілерді оңай жасақтау мүмкіндігі қарастырылған. Бұл объектілерді пайдаланып, оларды біріктіру, алып тастау және қиылыстыру жолымен күрделі кеңістік денелерін тұрғызуға болады. Көлемді пішіндерді жобалау оларды тұрғызудан басталады. Көлемді пішіндерді тұрғызу кезінде жәшік, цилиндр, тор, клин, конус қарапайымдыларын арнайы тұрғызу әдістері қолданылады. Үш өлшемді көрініс салудағы автокад мүмкіндіктері. Үш өлшемді модельдермен жұмыс кезіндегі басты мақсат проекциялаудың түрлі бағытта объектінің көрінісін құру. Үш өлшемді объектілерді View менюінде орналасқан саймандарды қолдану арқылы қарауға болады. Мысалы, объектіні үстіден қарауға, астынан қарауға, сол жағынан қарауға, оң жағынан қарауға, алдынан, соңынан қарауға, оңтүстік батыстан, оңтүстік шығыстан, солтүстік шығыстан, солтүстік батыстан қарауға мүмкіндік бар. Тыңдағандарыңызға рахмет.